Баршаңызға қайырлы күн, достар! Қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге мен, Гүлмайдан. Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Достар, бүгін бізде кішігірім влог. Біздің костюмдарымыздан байқап тұрған шығарсыздар. Бүгін біз үйді жаңа жылға дайындайтын боламыз. Яғни шыршамызды құрып, үйді безендіретін боламыз. Ал, достар, ең бірінші біз водопадтан бастаймыз, гирляндадан бастаймыз. Штор гирлянда деп аталады. Бұл кішкене қиындау енді. Иә, достар, бұл гирлянданы қыстыру біраз уақыт алады, кішкене қиындау. Өзім айтып кеткендей, сол үшін де мен тезірек өткізіп жіберейін дедім. Каждый ын қыстырып тұрғанда біраз уақыт кетіп қалайын деп тұр. Сол үшін қысқаша нәтижесін көресіз. Ал мінекей, достар, біз водопадты қостық. Осылай әдемі үйдің ішін барлығын керемет жандырып, әдемі көрінеді. Аяла қуанып. Қазір елканы құратын боламыз. Ал біздер қазір елканы құратын боламыз. Мынадан бастайық, асты жағынан. Осылай ғой деме? Осылай қоямыз ба? Так, мынау біріншісі асты ма? Бірінші қойып алайын, иә, Аяла? Давай, екеуміз шешеміз. Давай, шеш. Аяла бүкілін шашып тастап жатыр. Мен қолыма жинап жатырмын, Аяла. Сен қызылды, иә? Мен жасылды, давай. Давай, кеттік. Ал мінекей, достар, біз елканы жинап шықтық. Біраз уақыт алатын болғандықтан, толық видеоны салмадым. Бізге арасында папамыз да келіп көмектесті. Папамыз видеоға түспейтіндіктен, ол жағын қиып тастауға тура келді. Мінекей, Аяла екеуміз осылай жинап шықтық. Негізі өз басым жаңа жылды қатты аса күтпейді екенмін мерекені. Тек осы балалар үшін, балалар қуансын деп, Аяла өскелі, есін білгелі осылай үйге шырша алып, үйді безендіріп, әдемілеп қоятын болғанбыз. Достар, каналыма тіркеліп кетіңіздер. Мен үшін әрбір қосылған подписчик ол үлкен бір жетістік. Баршаңызды каналымда көруге қуаныштымын. Так, төбесіне. Вау. Төбесіне біздер жұлдызшамыз жоқ, осылай шапочка кигізіп қоямыз. Осы міне, достар, біздің елка. Шыршамыз күшті болды. Күшті болды ма? Саған ұнады ма? Давай. Иә. Достар, мінекей, видеомыз осымен соңына жетті. Біз үйімізді безендіріп болдық. Өте әдемі шықты деген ойдамыз. Бізге ұнады, иә? Саған Иә. ұнады ма, Аялашка? Иә. Достар, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Видеоның соңына дейін қарағандарың үшін үлкен рахмет. Аяла мен Жаннан сіздерге дұғай сәлем.